Амансыздар, барымысыздар қазақ елі. Сіздермен бірге әдеттегідей қайырлы таң бағдарламасы. Бүгін күн дүйсенбі, аптаның алғашқы күні. 28 желтоқсан. Олай болса, құрметті көрермендер, бүгінгі күндеріңізде қана сәттілігімен өтсін деген ниетпен біз бағдарламамыздың шымылдығын ашамыз. Құрметті көрермендер, біздер енді тез әрі дәмді айдарына кезек береміз. Біздің аспаздар бүгін балық котлетін дайындайтын болады. Біздің бүгінгі дайындайтынымыз балық котлетінен жасалған тағам болып табылады. Бұл тағам дайындауға ет тартқыштан ұсақ қалып өткізілген балық котлеті, кептірілген нан ұнтағы, яғни сухар, жұмыртқа сұйықтығы, сұйытылған ірімшік, плавленый сыр, өсімдік майы, сәндеуге лимон мен аскөк қажет. Алдымен балық котлетін дөңгелетіп 100 граммнан былай бөліп аламыз. I'll never forget the moment we kissed the night of the hayride. The way that we hugged. Сосын бетіне сұйытылған ірімшік жағамыз. Котлеттің қалыңдығы 1 сантиметрден аспау керек, және оны тандыр нан сияқты жайып, ірімшікті бетіне жағып, бетін дөңес күйінде айқастыра жабамыз. Барлығын осылай текшелейміз, содан соң жұмыртқаға орап, кептірілген нан ұнтағын себеміз. Бәрін осылай дайындап аламыз. Дайын болған асымызды табаға салып, өсімдік майында 5-10 минутқа қуырып алу керек. Міне, өтте дәмді тіл үйірерлік тағам дайын бола бастады. Бұл котлетке біздер сазан балығын қолдандық. Жалпы осы асты салқын тағам ретінде де гарнирге ыстық тағамдарға қосып, дастарханға ұсынуға болады. Сондай-ақ лимон және аскөкпен сәндеп қойыңыз. Міне, балық котлетінен жасалған тағам осымен дайын болды. Мерекелік дастарханның сәнін келтіреді. Алдағы жаңа жыл мейрамында өз мәзіріңізге қосуды сіз де ұмытпаңыз. Астарыңыз дәмді болсын. Дәстүрге сай жаңа жыл мерекесінің басты көркі шырша болса, осы шыршаны әрлеуге арналған ойыншықтар көп. Ал қаламыздың кез келген дүңгіршектерінде шыршалар көптеп сатылымға шығарылуда. Ал шыршаның зияны бар ма екен, жоқ па? Бұл туралы алдағы бейнематериалда. Жаңа жылдың басты дәстүрі шыршаны безендіру. Шыршасыз қыстың ең басты мерекесін елестету тіпті мүмкін емес. Тарихына үңілсек, бұл дәстүр көне замандардан бастау алады. Көптеген деректерде шырша безендірудің түп төркіні неміс халқынан бастау алғандығы айтылады. Канадалық Саймон Фрейзер университетінің зерттеушілері жасанды шыршалардың адам денсаулығына зор қауіпті материал токсиндік поливинил хлоридтен жасалады. Ғалымдардың пікірінше, өрт қауіпсіздігін арттыру үшін өндірушілер материалға қорғасын, қалайы және барий флаттарын қосады. Сондай-ақ олар поливин хлоридтен жасалған бұйымдардың жұмсақтығын, беріктігін және икемділігін қамтамасыз етеді. Бұлар адам денсаулығы үшін қауіпті. Фталактар тері арқылы ағзаға еніп тез тарайды. Олардың уыттылығы адамның бауыр мен бүйрегіне, эндокринді және жүйке жүйесіне теріс әсерін тигізеді. Бұл заттар онкологиялық аурулардың, демікпе ауруларының, бедеуліктің тууына себеп болуы мүмкін. Сонымен қатар жасанды шыршалардың экологияға тигізер зияны да мол. Тіпті оларды жасап жатқан сәтте ақ ауаға зиянды химиялық заттар бөлінеді екен. Сондай-ақ пластика бұйымы ретінде оларды кәдеге жарату да қоршаған ортаға өзінің зиянды ықпалын тигізеді. Ал американдық дәрігерлер тірі шыршалардың да адам денсаулығына тигізетін зардабы жасанды шыршалардан кем болмайды деген тұжырымға келді. Себебі өсіп тұрған жерінен енді ғана кесіліп алынған шырша ағашында адамның көзінен жас ағызып, жөтел, шаршақтық сезімін тудыратын саңырауқұлақтың споралары болуы мүмкін. Ол сондай-ақ адамның кеуде бөлігінде ауырсынуды сезінуіне себеп болады. Сонымен қатар жаңа жыл мерекесіне арнап арнайы өсірілетін шыршаларды күтіп баптау кезінде оларды зиянкестер мен аурулардан қорғау үшін химиялық заттармен өңдейді. Ал тірі шыршаның бойындағы бұл химикаттар үйге әкелінген соң бөлмедегі ауамен қосылып, әсіресе
балалардың, оның ішінде тыныс жолдары аурулары мен ауыратын балалардың денсаулығы үшін үлкен қауіп төндіруі мүмкін. Мерекені тірі шыршамен ғана қарсы алуды қалайтындарға балама ретінде қазір шыршаның шағын бойлы тұқымдастарын үйде құмырада өсіру ұсынылуда. Әрине, бұл өсімдік үнемі күтімді қажет етеді. Десек те, бұл ормандағы тірі ағашты балталап тастап, табиғаттың тартуына қиянат жасағаннан тиімдірек. Қазағымыздың тарихына сіңген жазушыларымыздың ақындарының пьесалары, спектакльдері қойылған Қазақ драма театры барша Қазақстан еліне танымал. Ондағы барлық актрисалар мен актерлар халықаралық республикалық байқаулардың жеңімпаздары. Ендеше біздің тілшілеріміз дайындаған Қазақ драма театрының өмірінен үзінді. Театр өнер мен мәдениеттің ордасы, киелі қара шаңырақ. Біздің шаһарымыздағы Қазақ драма театры 1993 жылы құрылып, 2013 жылы өзінің 20 жылдығын тойлаған болатын. Біріншіден, бұл театр тәуелсіз Қазақстанда салынған бірінші театр болып табылады. Екіншіден, жоба ұлттық мақамдарды және қазіргі сәулеттік бағыттарды біріктірді. Үшіншіден, театр құрылысы рекордтық мерзімде бітірілді. 2 жылдан аз уақытта. Қазақ драма театрының бас көрермендер залы 280 көрермендерге есептелген. Театрда 2 жаттығу залы, қоғамдық шараларды өткізу холдары, сыйлы қонақтар залы, декорациялар жасау бойынша цех, заманауи тон студия, сонымен бірге қосалқы бөлмелер жиынтығы бар. Театрда шамамен 130-ға жуық жұмыскер болса, соның 44-і әртістер қауымы. 1993 жылы облыстық Қазақ драма театры өз алдына шаңырақ болып ашылды. Қарагөз қойылымымен Мұхтар Әуезовтің. Содан бері қарай жұмыс жасап келе жатыр. Көпшілігі жастар бізде, біздің өзіміз орта буынға келіп қалдық енді. Техникалық басы бізде енді 20 жылдың үстіне шықты. Ескіріп қалуға жақын, оның үстіне жаңалап жатыр. Біздің театрымызға қазір жас жаңа басшы келді. Директорымыз Қуаныш Сайлауұлы Амандықов. Сол кісінің басқаруымен біраз дүниелеріміз жаңарды. Театр көрінгеннің ермегі емес, еңбек, еңбектің көркемі. Театр көңіл көтерудің ғана орны емес, мәдени ошақ. Мұнда көптеген қойылымдар қойылып, адамдардың рухани азық алуына, бос уақыттарын тиімді өткізуіне сүбегелі үлесін қосып келеді. Бүгінде жаста болса бас болып, театрдың дамуына, гүлденуіне, қанатын кеңге жаюына Қуаныш Жайлауұлы жетекшілік етіп келеді. Қызығымен қатар қиындығы бірге жүретін бұл сала үлкен жауапкершілікті, алға ұмтылысты талап етеді деді өз сөзінде. Ендеше қаламыздың көрікті орындарының бірі өнер ордасы Қазақ драма театры халық игілігіне қызмет атқарып, алда талай әсерлі қойылымдары мен халықты қуантады деген ойдамыз. Жаңа жыл, жаңа жыл, жаңа жылда жаңа жыр, жасыл шырша жанында жадырап бар бала жыр. Я осындай кереметтей тілектен кейін енді ертегілер әлеміне саяхат жасап, біздің кішкентай бүлдіршіндерімізге кезек берсек. Балалар бақшасындағы әрбір мереке белгілі бір мақсатпен жасалады. Аталмыш іс-шараның мақсаты достық пен өзара түсінушілікке шақыру. Тарих және салт-дәстүрмен таныстыру және мейрамды ұмытылмастай етіп өткізу. Бүлдіршін үшін жаңа жыл аса маңызды және ғажайыпқа толы оқиға. Бүткіл жер шарында балалар да, үлкендер де күтетін бұдан асқан сиқырлы мереке жоқ шығар. Ал бұл мейрамды біз несімен ұнатамыз? Әрине, ол асқақ армандардың орындалуы және аяз атаның сыйлықтарын қабылдауы болып табылады. Я осындай кереметтей жаңа жылдық ертеңгіліктен кейін біздер кезегімізді пайдалы кеңестер топтамасына береміз. Күнделікті аш жасау барысында ең жағымсыз сәттердің бірі пияз аршығанда еріксіз жылау. Өзіңізді қорлап, бұған жол бермеңіз. Мына кеңестер көмегімен еш жассыз-ақ тамақ дайындауға болады. Жүзуге арналған көзәйнектер, линзалар, тіпті кәдімгі күннен қорғайтын көзілдіріктер киіп алсаңыз болады. Пиязды терезенің алдында аршыңыз. Желмен бірге оның жағымсыз булары да кете қояды. Пияздың тамырын оны тазалап болғаннан кейін кесіңіз. Оның басты ащы жері сол. Пияз аршып отырып бірдеңе шайнаңыз. Бұл
ауызда жас шығуға кері процесс тудырады. Қасыңызға майшам жағып қойыңыз, ол жағымсыз иістерді жандырады. Аузыңызға суық су толтырып алыңыз, оны пияз тазалағанша шытып қоймаңыз. Пияз ашымас бұрын пышақ пен қолыңызға лимон шырынын жағып қойыңыз, немесе пышақты қолыңызды суық суға малтырып отырыңыз. Ал пиязды жылдам ашу үшін оны алдын ала бірнеше секундқа ыстық суға малыңыз. Кеңесіміз кәдеңізге жарасын. Құрметті көрермендер, жаңа ғана біздің бағдарламамызға қосылған көрермендерімізге біздер тағы да қайырлы таң дейміз. Пингвиндер туралы қызықты деректерге тоқталып өтсек дейміз. Пингвин ұша алмайтын, бірақ суда өте жақсы жүзетін құс. Өзге құстар секілді ауада қалықтап ұшпаса да, сүңгу жөнінен шебер жүзуші, алып толқындарға төтеп бере алатындай қуат пен шеберлікке ие. Құрлықта жүргенде тікесінен тік тұрып, жайлап қозғалады. Аяқтары қысқа, әрі тұлғасының артқы жағында орналасқандықтан денесін тік ұстайды. Қауіп төнсе жер бауырлап жылжып, аяғымен және қанатының жәрдемімен жартасқа немесе мұзға тырмысып шыға алады. Олар балықтармен, шаян тәрізділермен қоректенеді. Бір пингвиннің өмір сүру жасы 30-35 жыл. Олардың алдыңғы аяқтары ескекке айналған. Ескек аяқтарының көмегімен суда жақсы жүзеді, әрі жақсы сүңгиді. Басқа құстардан тағы бір ерекшелігі, олар тек қанатымен ғана жүзеді, ал аяқтары болса, олар үшін рөлдің қызметін атқарады. Пингвиндер оңтүстік жарты шарда ғана таралған, әсіресе Антарктида жағалауында көптеп кездеседі. Солтүстік жарты шарда пингвиндер жоқ. Сонымен қатар көптеген елдердегі хайуанат бақшаларында да пингвиндер болмайды. Себебі олар теңіз жағалауында ғана топтасып тіршілік етеді. Ұяларын жерге салады. Кейбір түрлері ұяларын тастарды жинастырып, үйіп жасайды. Енді біреулері жерді шұңқырлап ұя салса, екінші бір түрлері жерден терең із қазады. Олар ұялардың түбінде шөп төсейді. Көбіне бір кейде екі жұмыртқа туады. Олар -50 градус ыста суықта тоңбайды, себебі терлері үш қабаттан тұрады. Алғашқы қабат қабыршақ, тәрізді қауырсынмен қапталған. Оның астында дуалдай бөліп тұратын ауа қабаты және қалың май қабатынан тұрады. Осыншама ерекше дизайнды терлерінің арқасында пингвиндер күндер, апталар, тіпті айлар бойы тоңбастан тіршілік ете алады. Денесі жылтыр тайғанақ болып келетіндіктен су астында сағатына 25 км жылдамдықпен жүзе алады. Бір сүңгуі 10-15 минутқа созылуы мүмкін. Себебі суық суда пингвиндердің асқазандары тоңып, зат алмасу процесі бәсеңдейді. Оттегіге мұқтаждығы азайып, су астында ұзақ уақыт жүзе алады. Сирақтары нашар дамыған, табан сүйектерінің жоғарғы бөлімдері бір-бірімен толық қосылып кеткен. Айлар бойы мұз үстінде тұрса да аяқтары тоңбайды. Себебі аяқтарындағы көмір қышқыл газына қаныққан вена, қан тамырлары, артерия қан тамырларын тор секілді қаптап тұрады. Артерия қан тамырларынан бөлінген жылу вена қан тамырларын жылытып тұрса, сыртындағы вена қан тамырлары артерия қан тамырларын салқындатып тұрады. Яғни бөлінген жылу өз бойына ғана жұмсалады. Пингвиндердің 20 шақты түрі белгілі. Африканың батыс жағалауында көзілдірікті пингвиндер тіршілік етеді. Антарктидада корол деп аталатын, дене тұрқы 90 см, ден 110 см-ге дейін, ал салмағы 45 кг болатын ірі пингвиндерде кездеседі. Саны өте көп, әрі кеңінен таралған түрі қоршау көз пингвин. Бұлардан басқа табиғатта алтын шотты, көзілдірікті, галапагостық пингвиндер кездеседі. Құрметті көрермендер, биыл 2016 жылы сәнде болатын әйелдер киімі туралы айтатын боламыз. Қайырлы таң, құрметті көрермендер, бүгін біздер Қайырлы таң бағдарламасында ерлер киімдері бойынша осы маусымның жаңалықтарын айтып өтеміз. Жалпы бұл маусымда басым келетін түстер ол ерлер киімдерімен бірдей, әйел киімдеріндегі бордовый, яғни қою қызыл түстің басымдылығы және де жаңадан табиғи материалдардың қосылуында болып келеді. Оған тоқтала кететін болсақ, табиғи материалдар бұлар альпака және де махер атты материалдар болып табылады. Альпака, жалпы махер материалдары, олар дейтін табиғаттан, жалпы нағыз табиғи жолмен алынған тауда тұратын, тауда өмір сүретін жануарлардың терісінен, солардың тығыз жүндерінен жасалынған материалдар болып табылады. Және де тағы бір айта кететін жаңалық, бұл маусымда өте көзге басым түсетін түстердің бірі қою көк түстер, яғни орысша тілмен айтқанда фиолетовый дейді, ал жалпы қазақша қою көк түстер, яғни күңгірт қызыл түс араласқан модельдер болып табылады. Енді әйел киімдерінің үстіңгі киімдеріне тоқтала кететін болсақ, жалпы үстіңгі киімдер олар биылғы маусымда өзінің моделінің бостығымен, яғни кеңдігімен ерекшеленіп келеді. Мысалға мына пальтоны алып қарасақ, бос, қатты жабысып киілмейді денеге. Және де тағы бір ерекше атап өтетін жайт, бұл дегеніміз гусиная лапка оюы, яғни бұрынғының кері сәнге қайтып келуі болып табылады. Бұл
Осы ою биылғы маусымның ерекше орын алатын оюларының бірі болып табылады. Оны біздің басқа да модельдарымыздан көруге болады осы оюды. Және де аксессуарларға тоқталып кетсек, аксессуарлардың түсі банағы біз айтқандай қоңыр, қою қызыл түсте болып табылады. Мінекей өзіміз көріп тұрғандай. Және де негізгі пайдаланылатын модельдер бұлар Метрополитен коллекциясынан, яғни классикалық коллекциядан. Бұлар күнделікті пайдалануға да ыңғайлы, және де күнделікті жұмысқа баруға да өте ыңғайлы болып келеді. Әйел адамдардың шалбарларынан және де осы маусымның тағы бір жаңалығы болып келетін модель бұл клеш, яғни астыңғы жағынан босатылып келген модель. Бұл кері сәнге қайтып келіп жатыр, және де оның бір түсі, яғни метрополитен, яғни классикалық типке жақын болуы, яғни күнделікті киюге және де жұмыста киюге өте ыңғайлылығы болып келеді. Бұлар өздерінің материалының тығыздығымен, қаттылығымен және де жуған кезде өте ыңғайлылығымен ерекшеленіп келеді. Әйел адамдардың бас киімін біздер жалпы биылғы маусымда бұрынғы қалыптан, яғни күнделікті қалыпты бас киімдерден ары қарата шегініп, беретка, яғни жалпақ келетін бас киімдермен ауыстырдық. Яғни бұлар биылғы маусымда өздерінің ерекшелігімен және де сәннің, яғни моделінің көп түрлілігімен ерекшеленеді. Табиғи материалдардан және де әртүрлі вязкадан, яғни әртүрлі өрнектелуден келеді. Олар өздері негізі комплектті бірдей түсті шарфтармен және де бірдей түсті қолғаптармен бірге келетіндігімен ерекшеленеді. Яғни бір бас киімді алып, оны басқа жерден іздеуді қажет етпейді, бір магазинмен соның комплекті, яғни бірге келетін қосымша биялайын және де шарфын сіздер тауып алуларыңызға болады. Әйел адамдардың киімдері жалпы тарихтан білетініміздей өте көп түрлілігімен және ерекшелігімен байқалып келеді. Ал биылғы маусымда қандай жаңалық алып келді, әйелдер коллекциясы қандай өзгешелікпен толықтырылды, біздер сіздерге күн сайын қайырлы таң бағдарламасында айтатын болармыз. Бал ежелгі Қытай және үнді жазбаларында ең керемет қасиеттерге ие екендігін көрсеткен екен. Ұлы математик Пифагор және де философ Демокрит өздерінің өмірлерінің ұзақтығын осы балдың пайдасы деген екен. Ал бір жарым ғасыр бұрын Қазақстан еліне, сонымен бірге Өскемен жеріне осы араларды әкеліп қолға ұстаған екен. Содан бері Шығыс Қазақстан облысы омарта шаруашылығының отаны болып есептеледі. Емдік қасиеті ерте кезден ақ белгілі болып, түрлі ауруларға қарсы әркім өзінше пайдаланып келген бал суық тигенде жүрек, өкпе, бауыр, асқазан, бүйрек, ішек, жүйке ауруларына, аптап ыстықта қан қысымының көтерілуі сияқты дерттерге аса шипалы. Балды созылып, асқынып кеткен жарақатқа, тердегі сызат жараларға жағуға болады. Соған орай балды кейбір ауруларға қалай пайдалануға болатынын білген артық емес. Суық тиіп тұмауратқан кезде балды ыстық сүтке немесе лимон шырынын қосып, аурудан айыққанша ішкен дұрыс. Бір стақан ыстық сүтке қосып, бір шай қасық бал ішу керек. Тамақ қызарып, тыныс жолдары бітелген кезде де қайнаған суға біраз қасық бал қосып, ауыз бен мұрынды болаңыз. Жүрек ауруына шалдыққан жандар балды жеміс жидектердің шырынына қосып ішсе, оның жағдайы жақсарып, жүрек соғысы түзеледі. Өт пен бауыр жолдары ауыратын жандар балды ірімшікке, сәбізге, лимон шырынына, қызылшаға қосып пайдаланса, ауруынан айығады. Асқазан ішек ауруына шалдыққан не қышқылы қалыпты нормада болмаған жандар балды тұрақты пайдаланса, ас қорыту қызметі жақсарады. Асқазанда жарасы бар жандар тамақтың алдында немесе тамақтан кейін үзбей бір шай қасық бал жеп отырса, ауруы бәсеңдеп, жүрек айнауы және асқазанның қыжылдауы басылады. Балық майымен араластырылған бал асқынған жарақатты тез жазады. Күйік шалған жерге күніне 2 мәрте бал жағатын болса, тері тартылып жазылады. Балды косметикалық мақсатта да пайдалануға болады. Сәбізді күштен өткізіп, оны балмен араластырып бет мойынға жағуға болады. 15-20 минуттан кейін жылы сумен шайып жіберсеңіз, теріңіздің нәрленіп жұмсарғаны байқалады. Жылдың кез келген мезгілінде күнделікті таңертең аш қарынға бір шай қасық бал қосылған бір стақан қайнаған не минералды суды ішсе, адам ағзасы тазарып, қан айналым жүйесі жақсарады. Бал қан құрамындағы гемоглобинді көбейтіп, ағзадағы қанның азаюына жол бермейді. Егер де балдың тәтті дәмін аса ұната бермесеңіз, оны дәрумендерге бай жеміс жидектермен, жаңғақ дәндермен араластырып пайдалануыңызға болатынын естен шығармаңыз.
Мінекей, құрметті көрермендер, бізге берілген аз ғана уақыт өз мәресіне жетті. Мен сіздермен дәл ертең осы жерде жүздесетін боламын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болғай, ардақты ағайындар. ТДК 42 телеарнасы әрдайымда қосылып басын.